Заңсыз цехтің жұмыс жасайтынын қалалық санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасына 23 сәуір күні жеке тұлға хабарлаған. Ұн-кондитер өнімдерін дайырлайтын орын Қарғалы ауылында орналасыпты. Цехтағы қызметкерлер түнгі уақытта жұмыс істеген және нысанның жанында қоғамдық тамақтану орындары келушілерге үздіксіз тамақтануға мүмкіндік берген. Шағым бойынша тексеру жүргізген санитар мамандар цехтің санитарлық эпидемиологиялық қорытындысыз жұмыс жасағандығын, аумағы абаттандырылмаған, терезе мен бөлмелердің әйнектері ластанып кеткенін, тіпті қарапайым тазалықтың өзі сақталмағандығын анықтаған. Заттардан тазартылмағандығы, сору шығару желдеткіштермен жабдықталмағандығы және де көптеген санитарлық бұзушылықтар анықталды. Анықталған әкімшілік бұзушылық бойынша жеке кәсіпкер мен жеке тұлғаға әкімшілік хаттамалар толтырылып, 43270 теңгеге айыппұл салынып, нысанның қызметін тоқтату туралы қаулы шығарылып, әкімшілік іс сотқа жіберілді. Тексеру барысында тағамдардың сапасын растайтын құжаттардың болмауына байланысты өндірістен 72 келі ұн және кондитер өнімдері алынып тасталған. Сондай-ақ әкімшілік құқық бұзған жеке кәсіпкерге хаттама толтырылған. Әкімшілік іс сотқа жіберілгендіктен қазір цех уақытша жұмысын тоқтатты. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.